Халқыралық әйелдер күні қарсаңында эфирге шығып отырғасын, бүгін әрине қыз келіншектер жайында әңгіме қозғаймыз. Сөздің шыны керек, қазір олар араласпаған салық алмады, тіпті кейбір жағдайда табысқа жетудің ең үздік үлгісін көрсетіп жүр. Бүгінгі қонағымыз да солардың бірі. Нақтырақ айтсақ, Қазақ қызы жобасының авторы және Соғанаттас қоғамдық бірлестіктің төрайымы Қарақат Әбден. Қарақат Жақсылыққызы, студиямызға қош келдіңіз. Алдымен енді келе жатқан мереке құтты болсын дейміз. Көңіл күйіңіз қалай? Сәлеметсіз бе? Көңіл күйім тамаша әрине. Ба, мерекенің жақындаған сезіліп жатыр ма? Әрине, бүгін күн қандай. Әрине, бұл бүкіл әйелдердің жақсы көретін мейрамы ғой. Мен де сол әйелдердің ішіндемін. Түсінікті. Ең сүйікті мейрамым осы. Енді мен бір асыға сұрағым келіп отқаным, мына күні кеше Ақордада өткен кездесу жайында. Енді яғни мемлекет басшысы мереке қарсаңында бір топ нәзік жандыны қабылдап кездескен болатын. Қандай әсер алдыңыз? Керемет. Шын айтсам, басында әрине ел басын алдына бару бұл үлкен құрмет, қатты қобалыштым. Тіпті дейіміз дірілдеп, сөйлейтін сөзімізді ұмыт қаламыз ба деп. Бірақ ол кісінің аурасы мен энергетикасы сондай. Бірнеше минуттен кейін тіпті ішіміздегі сырымызды айтып, жұмысымызды айтып, барлық сұрақтарымызға бағытын берді бізге. Тамаша бір кездесу болды. Мерекенің жақындағаны сезілді ме сол кезде? Әрине, әрине. Түсінікті. Енді мынау халықаралық қайындар күні қарсаңында эфирге шығып отырмыз. Енді бүгінгі әңгімеміз міндетті түрде қыз келіншектер туралы, оның әсіресе тәрбиесі туралы болу керек. Осы тұрғыда сұрайын деген, енді қазір нарық заманы ғой. Адамдар ақша мен уақытты бірінші кезекке қояды. Сәйкесінше адамгершілік немесе басқа да қасиеттер кейін қалып жатқан сияқты. Осы тұрғыда мынау қыздардың тәрбиесінің деңгейі қандай қазір? Енді болашақта мейірімді әйел болатын, өзінің отбасында ұлағатты әйел болатындай, қоғамда өзінің үлесін қоса білетін инабатты қыздарды тәрбиелеу қазіргі заманда, бүгінгі таңда әрине бұл үлкен актуалды мәселе. Себебі әйел бұл ана. Ана бұл ердің де елдің де тағдырын шешетін басты тұлға. Сондықтан да әрине бұл мәселеге ерекше қарау керек. Осы қыздардың тәрбиесі кенже қалып бара жатыр дегенмен келісесіз бе? Құдайға шүкір, енді былай әлемге қарасақ жаман емеспіз деп ойлаймын. Бірақ әрине қазақ болғаннан кейін біз алда жүргіміз келеді. Елбасы алдымызға қандай мақсат қойды, оған жету үшін бірінші орында мәдениетпен тәрбие болу керек деп ойлаймын мен. Түсінікті. Енді осы тұрғыда мынау сіздің ойлап тапқан Қазақ қызы жобасы қаншалықты үлес қосып жатыр? Енді қазір қарап отсақ, бізде біраз қыздар оқып жатыр. Мына Астананың бүкіл мектептерінен қыздар келіп жатыр. Кеше елбасының алдында да айттым, Қазақстанның түрлі этностарының қыздары бізде оқып жатыр. Ішінде орыстар да бар, тарихтер де бар, ұйғырлар да бар. Тіпті мына енді шетелдіктер де біздің мына қазақтың мәдениетіне, қазақтың тәрбиесіне қызығып, қыздарын бізге әкеліп жатыр. Оның бәрі сондай бір жетістік деп ойлаймын. Жаңа айтып отырсыз ғой, әртүрлі ұлттың өкілдері бар деп. Енді олардың тілдері әртүрлі, салт-дәстүрлері әртүрлі, бір қарама-қайшылықтар болып қалмай ма? Енді ұрпақтан келе жатқан тәрбиенің бәрі дұрыс деп ойлаймын. Мысалы, сіздер талап қоймайсыздар ма тілге байланысты, немесе басқа да бір? Енді шын айтсақ, әрине келген қыздардың көбісі, көбісі демей-ақ қояйық, ішінде біраз қыздар қазақ тілін біле қоймайды. Бірақ ешкімге сен неге білмейсің деп біз ұрыспаймыз. Жалпы қызығушылық қандай біздің қазір қазақ қыздарының, немесе қазақстандық қыздардың осы сіздің институтқа? Мен ойлаймын, қазіргі таңда бұл өте керек нәрсе деп. Өйткені аналарының қолы тие қоймайды. Ақыл айтатын үйде әжелеріміз әр үйде бар деп айта алмаймыз. Қалада бұл енді дефицит деп айтуға да болады. Сондықтан да әрине енді қазір глобализация дейміз ғой, глобализация уақыты. Біз енді
нау әлемге интеграция жасайтын болсақ, әрине бүгінгі қыздардың алдында олардың деңгейі өте биік болу керек. Қанша ғана болса да. Жұлып кетпеуіміз керек па осы жаһандану дәуірінде? Ең бастысы, менің ойым, қазақ қызы жобасының ойы, мына өзіміздің ұрпақ тәрбиесін сақтап қалуымыз керек. Түсінікті. Енді сіздердің ашылғандарыңызға, қателеспесем, 2 жылдан асты. 2 жыл енді сырттай көп болғанмен, бірақ тарих үшін өте аз аралық қой. Сонда да бір ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктер бар ма? Мен ойлаймын, енді ең басты бағаны халық өзі береді ғой. Күннен күнге бізде оқып жатқан қыздардың саны көбейіп келе жатыр. Соның өзі бір жетістік деп ойлаймын мен. Сәйкесінше, яғни қызығушылық жоғары кейінгі кезде. Әрине, әрине. Біз ашылған кезде 100 қыз болса, қазір 400 қызға жақындап қалды. Сонымен қатар, мынау Астана қаласымен шектеліп қалмай, енді қателеспесем, аумағын үлкейтейін деп жатсыз. Басқа қалада да осындай институттар ашпақ ойларыңыз бар. Әрине, біз енді мына қоғамдық бірлестік болғаннан кейін Қазақстанның бүкіл аймағында ашамыз ба деген ой бар. Қазір енді Алматы мен Ақтөбеде сондай қазақ қызының филиалы ашылама деген ой бар. Жақынырады. Біз енді бағанадан бері қазақ қызы деген жоба туралы, институт туралы айтып отыр, бірақ көпшілік түсінбей отқан шығар. Жаңа айтып отырсыз ғой, 400-ден астам қыз бар деп, ол жерде не істейді қыздар? Қандай тәлім бересіздер? Ең бастысы мына қазақтың тәрбиесін үйретеміз. Және де мынау Европаның тәртібінде үйретеміз. Оның екеуі де керек нәрсе қазіргі қыздарға. Енді Құдайға шүкір қазақтар, қазақстандықтар жалпы жақсы тұрамыз ғой, шетелге көп барамыз. Сонда қыздарымыз ұялмай қай жерде болғанда да өзін көрсете білетіндей, өзінің мәдениетін көрсететіндей сондай деңгейге келтіруіміз керек. Сондықтан да біз тіпті мына светская жизнь деген бар ғой, ол да керек нәрсе. Оның ішінде біз атқа мінуге де үйретеміз, гольфті де үйретеміз, дастарханда әдемі отыруды да үйретеміз, оның бәрі керек нәрсе. Түсінікті. Бірақ ең бастысы, ең бастысы бірінші орында бұл мына өзіміздің ұлттық тәрбиеміз. Ал енді өзіңіз сияқты мына басқа да жобалар бар, институттар бар. Солардың айырмашылығы қандай, негізгі айырмашылығы? Негізгі айырмашылығы бұл біз әдемілікке үйретпейміз. Боянуға үйретпейміз. Біз қыздарымызды мынау мәдени инабаттылыққа үйретеміз. Мәдениет пен инабаттылыққа. Мынау ұлттық тәлім тәрбиеміз бен мынау Еуропаның заманауи соңғы үлгісін біртұтас дүние жасау қаншалықты қиын деп сұрағым келеді. Енді былай қарап отсақ, бәрін қазір біз қыздармен көп әңгімелесеміз ғой, оларға не керек, не қызық. Соған қарап отсаң, қыздарымыз әрине мына Еуропаға да қызығады. Бірақ дүние жүзінен біз жақсы жерлерін алып, қазақтың тәрбиесімен синтез жасауымыз керек. Қазір жасалды ма осы синтез? Нақты бір модуль бар ма қыздар тәрбиелеудің? Енді әрине қарап отсаңыз, қазір ешкім кішкентай үстелге отырғысы келмейді. Біз тіпті қонақ шақырған кезде бөлек бөлмеміз бар, оның бәрін қазақ оюларымен сөйтіп әдемілеп қойғанбыз. Бүкіл несінде, интерьерінде қазақтың мәдениетімен Европаның ең жақсы стильдері қосып істегенбіз. Түсінікті. Бұдан бөлек жаңаған айтып өттіңіз, мынау шетелдік дипломаттарында қыздарын әкеліп, жаңағы сіздің институтқа беріп жатқанын жиі байқауға болады. Бұның сыры неде? Бұның сыры тағы да мен қайталап айтайын, бұның сыры біздің мынау қазақтың тәрбиесінде ғой. Ата бабамыздан келе жатқан тәрбие бұл. Қашанда қазақ қызын сыйлаған, төрге шығарған, соған барлығы да бізге қызығады. Түсінікті. Мынау жаңа айтып отырсыз ғой, Еуропа деп түбегейлі көшіріп қоюға болмайды. Біздің Еуропа сөзіңізді бөліп жіберейін, бізде Еуропа десек, Еуропаның елдерін қарасақ,
бізге олардың сондай эмансипациясы да керек емес. Бірақ басқалардың, басқа елдердің астан деген суффиксы бар елдер бар ғой. Афганистан, Иран, Пакистан дегендердің, иә, ол жерде әйелді тіпті басып тастаған. Бізге ол да керек емес. Қазақ қызы әрқашанда ермен бірдей, ер азаматтармен бірге атқа да мінген, жұмысты істеген. Сондықтан да енді қазақтардың қызға деген тәртібі тіпті басқа болған. Түсінікті. Қарақат Жақсылқызымын осы тұрғыда сұрайын дегенім, мынау бізде әсіресе ауылдық, аудандық жерлерде қазақ қыздарында бір психологиялық тұйықтық бар. Бұл мынау қазіргі нарық заманына бір сәйкестеу келмейді. Әсіресе мынау кәсіппен қазір іскер болу керек әйелдер соған бір кедергі жасайды. Осыны қалай жеңу керек, сіз қалай ойлайсыз? Мен өйтіп айта алмаймын. Қарап отсаңыз, кеше де елбасының алдына барғанда қандай тамаша біздің әйелдеріміз болды. Оның бәрін істеп атқан әйелдеріміз. Статистиканы қарасақ та, біздің қазір нарықта, қателеспесем, 55%-ын әйелдер істеп атқан. Сондықтан да қазақ қыздар тұйық деп айта алмаймын. Түсінікті. Пікіріңізді білдік. Енді жалпы сіздің институтта қандай пәндермен тәлім алады? Бізде біраз сабақтарымыз бар. Оның ішінде мәдениет сабақтары, сосын қол өнер, домбыраға да үйретеміз, тамақ істеуді де үйретеміз. Оның бәрін үйреткен кезде біз мына қазақтың тәртібін айтып отырамыз. Қыздарды жай ғана отырыс қойып, лекция оқысан, ол ешкім тыңдағысы келмейді. Сәйкесінше өзіңіздің бір әдістемеңіз де бар үйретудің. Былай қазақтың етін қалай мүшелеу керек, кімге қандай мүшені беру керек, сол әңгімені айтып атқан кезде, қыздарға қыздар өзі қолымен жұмыс істеген кезде, оның бәрі мына миында дұрыс сақталады. Өте дұрыс айтасыз, біз бір рет осы сіздің тәлімгерлеріңізді көргенде, олар мына сумканы қалай қою керек, шанышқыны қалай ұстау керек, барлығын бізге айтып берген болатын. Бұл нәрсе қазіргі заманда. Дұрыс айтасыз. Енді бұдан бөлек мынау құлақ тесу сияқты біраз уақыт бұрын жобалар жасадыңыз ғой, қызықты. Осындай тағы жобаларыңыз бар ма жоспарда? Біраз ой бар бізде. Бірақ енді әрине қыздармен сөйлесіп мына қызықтыру керек. Тек қана бұрынғы заманның дәстүрін осындай болды деп догма ретінде айтсақ, қыздар түсінбей қалады. Сіздер қалай айтасыздар сонда? Біз құлақ тесу өткізгенде қыздарға әдемі киім кигізіп, шаштарын өріп, сонда жақсы әртістерімізді шақырып, өздерінің қолдарына домбыра ұстатып, оның алдында түсіндіріп, мына тарихшыларды шақырып, сөйтіп түсіндіріп айттық қыздарға. Құлақ тесу деген қалай өткен қазақтарда. Соны түсіндіргеннен кейін ғана сол қыздар шында да қызығып, сол неге үйренді. Қарақат Жақсылқызы, енді өкінішке орай бізге берген уақыт шектеулі. Сондықтан осылай студиямызға келіп, өз пікіріңізді білдіргеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Рахмет, мен де өте қуаныштымын. Сіздерге рахмет. Ал көрермендерге айтарым, бүгін бізде қонақта Қазақ қызы жобасының авторы және осы аттас қоғамдық бірлестіктің төрайымы Қарақат Әбден болды.